Бүгінгі күн тікелей эфирде күнзгі ақпараттар қызметі студияда Жадыра Жандарбек қызы. Бүгін аймақта жоғары оқу орнында білім алуды көздейтін талапкерлерге арналған кешенді тестілеудің соңғы кезеңі өтіп жатыр. Бұл сынаққа қатысушылардың саны биыл облыс бойынша 3000-нан ғана асады. Мамандар бұл көрсеткіштің өткен жылмен салыстырғанда 1000 адамға дейін төмендегенін мәлімдеуде. Айта кетейік, кешенді тестілеуге лицей түлектерімен қоса мектепті өткен жылдар аяқтаған талапкерлерге де қатысып бақ сынай алады. Алдын ала жасалған қорытынды бойынша ең жоғары көрсеткіш 94 болса, ең төмені 4 балды құрайды екен. Тілшіңгімесінде толығырақ. Батыс Қазақстан облысында кешенді тестілеу екі бірдей жоғарғы оқу орнының қабырғасында оздырылады деп жоспарланды. Жәңгір хан атындағы Батыс Қазақстан агротехникалық университетінде 18 шілде күні 600-дей талапкер жоғарғы оқу орнына түсу үшін сынақтан өтсе, Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінде 1900-ден астам адам кешенді тестілеу тапсыруы тиіс болатын. Бірақ оның 80-нен астамы сынаққа келмей қалыпты. Жалпы қатысатын балдардың саны 2982. 3000-дей. Я былтырғы мен салыстырғанда 1000 кісіден азандау әрине. Сондықтан бізде осы 3000 кісіні 3 күнге бөлгенде әрбір күні 1000-ға жуық кісілер тапсырып жатыр. Келмегендері бар, әрине, екінші поток, бірінші-екінші лектің қорытындысында бізге келмеген 88 адам. Ал ұл-қыздары мен жақын адамдарына қолдау көрсетуге келген жандар неде болса сынақтың сәтті өтуін тілеп, тағаты таусылып тұр. Нәтижесіне келетін болсақ, ең жоғарғы балл 95, осы кеше болды, ең төменгі балл 4 балл. Вот, орташа балл екі лектің салыстырғанда 36 құрып тұр. Кешен тестілеудің бір ерекшелігі, апелляция келесі күн бергенмен, екінші поток басталып атса, қатарымен апелляция қабылданып атады. Апелляцияның құрамы бекітілген, жұмыс жасалды. Кеше бірінші лектің нәтижесі бойынша бізге 5 адам келіп апелляцияны берді, бірақ бірде біреуін республика апелляция комиссиясы жіберген жоқ, өйткені олардың берген себептері жарамсыз болмышты. Кешенді тестілеудің ашықты әділ өтуі үшін байланыс желісі ажыратылып, көмекші құралдарды алып кіруге қатаң тыйым салынған. Сондай ақ қауіпсіздікті тәртіп сақшылары қадағалап, жедел жәрдем көлігі де осы нысаннан табылған. Мектепті биыл бітірді қызым, сол биыл келіп осы университетке келіп тапсырды қызым, биология факультетіне. Енді түсіп кетеді деп ойлаймын, енді өзім қызыма сенемін. Жағал ауданнан келіп тұр ғой. Менің бүгін әпкем кешенді тестілеу тапсырып жатыр, психология педагогикадан. Психолог болғысы келеді, алла осы енді түсіп жатса, болашақта психолог мамандығын игеріп шығайын деп жатыр. Енді аздап қобалжып тұрмыз, не дегенмен жоғары оқу орнына түсу арманы, сол колледжін тамамдап, енді жоғары оқу орнына түскелі жатыр. Екінші рет қатыстым, ана жылдары қатыстым. Сұрақтар орташа деңгейде, ондай қиында оған жоқ. Қиындары бар былай енді, бірақ жауап беруге болады, орташа деңгейде. Талапкерлер 4 пән бойынша тестілеуден өтеді. Шектік балды жинағандардың қалаған мамандықтар бойынша білім алуға жолы ашылса, жоғары бал жинағандары грантта оқи алады. Айта кетейік, биыл білім гранттарының саны айтарлықтай қысқарып отыр. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыппар, Александр Гравреев, ТДК ХРДК, телеарнасы. Өткен аптаның аяғында шаһарымыздағы жаңа салтанат сарайы алаңында дәстүрлі домбыра пати шарасы ұйымдастырылды. Үшінші жыл қатарынан өткізіліп отырған мәдени шараны қалалық мәдени ағарту бірлестігіне қарасты Атамұра және Ақжелкен балалар аулы клубы мүшелері ұйымдастырған. Шараға қаладағы өнер иелерімен қоса қыдырыстап жүрген тұрғындар да ерікті түрде қатысып, мәдени кештің жоғарғы деңгейде өтуіне атсалысты. Толығырақ тілші материалында танысайық. Қазіргі күнде мәдениетіміздің мәзірінде шаралар қанша шулап халықтың күйін қашырған, ал аталған шараны елдің кешкі салқынмен салқындап, ерікті түрде домбыраның қоңыр үнімен дәстүрлі ән тыңдап демалулар үшін ұйымдастырған. Ұйымдастыруымыз қалалық мәдени ағарту бірлестігіне қарасты Атамұра балалар аула клубы мен Ақжелкен балалар аула клубы осы клубтардың ішінде домбыра үйірмесі жұмыс жасайды. Бұл шара кәсіпқой домбырашылар және кәсіпқой емес домбырашылардың орындауында өтіп жатырған
шара. Мен өзім номер 4-ші мектепте оқимын. Номер 2-ші саз мектепке домбырасында оқимын. Және Ақшеркен аулатының күмбірлеген қоңыр домбыра даусы салтаны сарайы маңынан да асып, сейілдеп жүрген жұртшылықты кәсіби және әуесқой өнерпаздар күмбірлеген күйлермен әсем әндерге тұшындырды. Қазір мына көріп отырсыздар, өздеріңіз салтаны сарайының алдында домбыра патиді. Тек қана сахнада көрініп жүрген домбырашылар емес, сонымен қатар мектепте білім алып отырған музыкалық балалар мектебінде білім алып отырған және қолына домбыра ұстай білетін әуесқой домбырашылар да келіп қатысып өзінің өнерін көрсетіп жатыр. Осындай ұйымдастыру көбірек болса, қаланың қайтып көрінде де бұл өте жақсы болар еді. Шараның патриоты құлаққа бататыны болмаса, заты ұлттық. Қазақ әуенге сусаған қалалықтардың шараясында айтылған әндермен тартылған күйлерге көңілдері қанықты. Жандос Хамза, Мәрлен Исқалиев, Рустам Жұмашев, ТДК Ақырғек телеарнасы. Аймағымызда ағымдағы жылдан бастап алғаш рет жайма шуақ жаз маусымында кешкілік әр сенбіде сенбілік серуен акциясы өткізілмек. Батыс Қазақстан облыстық жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталықтың қолға алуымен өткізілетін акцияның мақсаты қала тұрғындарының және балалардың бос уақыттарын мәнді ұйымдастыру. Кешегі сенбіде орталық белсенділері қалалық мәдениет және демалыс саябағында көңілді тапқырлар клубы мен асық пати ойынын ұйымдастырды. Тақырыпты толығырақ тілші материалынан тамашаласақ. Көңілді тапқырлар клубы бүгінде айы оңынан туып, күні көгінде гүлімдеп тұрған өнердің бірі. Бұлай деуіміздің себебі бүгінде жайдарманға жасы да жасамысы да тайлы тұяғымен қалмай, қашанда қалың жиналатыны көрермендері. Бұл сайысқа да жолдың алыстығына қарамай, Бөке Орда жаңа қала аудандарынан да қатысушылар келген. Бүгінгі ойынға 6 команда қатысып жатыр. Оның ішінде мектеп командалары және де колледж ауданнан келіп жатқан командалар да бар. Соның ішінде республикалық көлемде маусым ашарға барып келген командалар да бар. Және де бұның басты мақсаты жастар бойында жайдарман ойындарын насихаттау болып табылады. Жалпы бүгінгі ойын осы жаз мезгілінде ең жоғары деңгейде өтіп жатқан ойындардың бірі деп есептеймін өзім. Бүгінгі қарсыластар өте мықты дайындалған. Бірақ бізде осал емеспіз негізінен. Жайдарман жүріп жатқан мезетте көрермендер екінші кезекте асық пати шарасында тамашалады. Ұйымдастырушылар ұлттық ойынымыздың атауын жаңашалаған асық патида бас жүлде 6 жасар Айбын Мәжитовқа бұйырды. Осы саябаққа мамамнен келу едім. Сонда асық ойнап жатқан балаларды көріп қосылып кеттім. Сонда тағы да келем осы асық ойнауға. Осы жүргізіп отырған адамдарға рахмет айтамын. Әрсен сайын бізде қазір мақсатымыз бір сенбіде асық пати, келесі сенбіде домбыра пати осындай ұлттық өнерімізді, ұлттық ойындарымызды насихаттап халыққа кеңінен тарату. Қиюын қиыстырып, түрлі шараларды ұйымдастырып жүрген сайыс ұйымдастырушылары жеңімпаздарды ынталандырып, алғыс хаттармен түрлі сый сияпаттарды табыстады. Жандос Хамза, Мәрлен Исқалиев, Рустам Жұмашев, ТДК Ақырғек телеарнасы. Спорт жаңалықтары. Енді Оралдық Ақжай футбол командасын тәжірибелі маман Талғат Байсуфинов жаттықтыратын болды. Ол бұрынғы кеңес өкіметі және Қазақстанның футбол командасының ойыншысы. Ол бұрынғы Павлодар футбол клубының тәрбиеленушісі. 2003-2006 жылдар аралығында Петропавлдық Есіл Богатырь, 2007 жылы Снептагорскінің Ақсуын, ал 2008 жылдан бастап Ертіс пен Талай шыңды бағындырған білікті бапкер. Білген түйгенін енді ақжайықтың футболшыларына үйретеді. Оралдық команда алдында үлкен мақсаттар қойып отыр. Олар ел біріншілігінде үздік үштіктің қатарына еніп, Европа лигасында сәтті өнер көрсетуді көздейді. Сол үшін командаға тәжірибелі бапкер қажет болды. Сонымен қатар Ақжай футбол командасы екі жаңа ойыншымен толықты. Олар Ресей футбол клубының тәрбиеленушісі Роман Қисметов және де болгарлық қорғаушы Янка Волканов. Енді біріншіден біздің мақсатымыз бірінші лигадан премьер лигаға шығамыз. Арманымыз, құдай қаласа, премьер лигаға шықсақ, мына бастаған жұмысымызды премьер лигада жай кірмей, жақсы ойын көрсетіп,
үлкен командалармен бірге жарында болып, артында жүрмей, бір жағынан ортасында да біріншіден бастап, сосына ала жасса, кішкене үстінде көтеріліп, құдай қаласа, үлкен-үлкен мақсат, үлкен-үлкен арманымызмен бірге шығып. Әзірге айтарымыз осы, амандықпен көріскенше.